Ассалаумағалейкум, қайырлы күн. Бүгін 3 қазан. Араға бір ай салып, Қайранбаева Дананың үйіне қайтып келдік. Бір ай бұрын бұл үйде терезе болмаған еді, үй сыланбаған еді. Үйдің іші сыланып, жылуы жүргізіліп жатыр екен. Осы үй біткенше енді біз сіздермен бірге бақылап отырамыз. Мен білмеймін, ертең не күтеді. Іспен ойларым бірдеңені өзгертеді. Мен келдім, өткенімді өртедім. Өттім түрлі өткелден, тіпті жетілмедім. Пәтерлерде бір бөлмелі емделіп, ескі аяқ киімдерді желімдеп, шайқап өзге ұлт өкілдерін. Өзімнің тілімде, өзімнің елімде, міне керемет. Әрбір шаңыраққа береке, әрбір күнің болсын мереке. Кейбіреулер сөйлейді бірдеңке де бірдеңке, түсінбеймін, бізден оларға не керек? Бәріне де дайын бол, жол тосын сыйға тол, оңды сол тастама оң қол. Өзіңнің отбасыңның супермені бол. Ей, жолдарсың ақ болсын мол, айтарым сол.